Осы аптада Маңғыстау облысында ауқымды кадрлық ауыс-түйістер болды. Бейсенбі күні мемлекет басшысының жарлығымен облыс әкімі лауазымынан Нұрлан Ноғаев босатылды. Ол 2021 жылғы 42-ден бері өңір басшысы қызметін атқарып келген еді. Олан бір күн бұрын Қазинформ дереккөзі Маңғыстау облысында ұлттық қауіпсіздік комитеті департаментінің басшысы ауысқанын хабарлады. Бұған дейін Маңғыстау облысы ұлттық қауіпсіздік комитеті департаментінің басшысы қызметін Бақытжан Валениязов атқарған болатын. Оның орнына Атырау облысы ұлттық қауіпсіздік комитеті департаментінің бастығы болған Серік Әміров тағайындалды. Бұдан бөлек бірқатар бақ Маңғыстау облысының күштік құрылымдарының басшылары түгел отставкаға кетеді деген ақпарат жариялап, әзірге бұл мәлімет расталған жоқ. Мұнайлы өлкенің табысы Қазмұнайгаз компаниясымен тығыз байланысты. Сондықтан өңір халқы компанияға қатысты жаңалықтарды жібермей оқып отыратыны айтпаса да түсінікті. Өтіп бара жатқан аптада Қазмұнайгаз басшысы Мағзұм Мырзағалиев қызметінен босатылып, оның орнына энергетика вице-министрі Асхат Хасенов келді. Әзірге оған Қазмұнайгаз акционерлерінің жиналысы өткенге дейін басшысының міндетін атқару жүктелді.